уақытта сегіз. Сіз оны дер кезінде келіпсіз. Қазір дәрі тамыз болған соң, дәргер қарап шығады. Оны маған айтпай-ақ қойсаңыз да болады. Әке. Әке. Сабыр ет. Ол басынан ауыр жарақат алған Хазым Мырза. Кесіп айту қиын. Алдымен отаның аяқталуын күтеміз, сосын сіздерге хабарлаймыз. Тез сауығып кетсін. Рахмет. Көп рахмет. Әке, отбасына хабарлауымыз керек шығар. Жоқ, отаның аяқталған күтейік. Алдымен дәрігердің тұжырымын естейік, сосын қоңырау шаламыз. Күйеу баласына хабар беріңдер. Тағы бірден айтайын, шәке, меніңше Салиха ханым ешкімге хабар берместен түн ортасында үйге келмес еді. Иә. Жазатайым оқиға. Тағы бірден айтайын, әке. Құрылыстағы жағдай үшін кешір. Өз-өзімді ұстай алмай қалдым. Мен сендерден түңіліп кеттім. Осынша жасқа келген жігіт өмірді түсінуі тиіс қой. Құрбыңызға дәрі тамызып біттік. Керекті дәрілерді жазып берді. Оны үйге алып кете беріңіз. Мұнда қалмай қойыңыздар. Жарай ма? Шын ба? Жақсы. Ия, бара беріңіздер. Бірақ әзірге біраз уақыт дәрі ішіп, төсектен тұрмасын. Біз оған ұйықтататын дәрі бердік. Бүгінше ояна қоймас, тездірек сауығып кетіңіздер. Бері кел, ыстығы көтерілген бой жеткен. Ұйқым келіп тұр. Білем. Алла, саған құлдарыңның сырайын. Фазилет, қолыңды да білесің. Мен айтарлықтай күнә істеген жоқпын ғой. Мен істеген жоқпын. Мен сондай нәрсе жасай алам ба? О, Алла, кешіре көр. Қызым, телефонға жауап берші, жауап бер. Тым құрса бір рет жауап бер. Анаңның жаны қалай ауырып жүргенін білсен ғой. Келдік бе? Сен Хасылудың өзісің. Хазан бауырым.
Лаубас. Қане тұр, айтпесе бәрінен құрғаласың. Жаратқан. Не болған айтып беріңші, Фазилет ханым. Не болғанын өзімді білмейм. Солай болып қалды. Құлап түсті. Мен қайдан білейін. Менен сұрай бермеңдерш. Менің бұған түк қатысым жоқ. Біз оғын келетін білгенде жоқпыз. Байғыз Салиха ханым. Кеше ғана немерелі болдым деп қуанып еді. Ол өте қатал қыз ба еді, бірақ ешкімге зияны жоқ болатын. Біз оған бауыр басып кеттік. Жетер, қашанғы жылай бересіңдер, сықымды шығардыңдар. Өліп қалған жоқ қой, тұра адаман болса, қане жұмыстарын түсіңдер. Мен енді ас үйге кірмей. Жақсы, мен түсіндім. Күйеу баласын айт, мен емдомына қатысты шығының бәрін мойным алам. Рахмет, сау бол. Не болды, әке? Әзірге... Қызын айтпай қоя тұрайық. Өзінің осында туыстары бар екен. Алдымен соларға хабарлайық. Күйіп қалдың ба, Хазым? Мұқият болсаңшы, қолыңа шоқ ұстап тұрсың ба? Кешіріңіз, Хазым мырза. Өтінем кешіріңіз. Сіз Салиха ханым туралы айтып жатырсыз ба? Жағдайын білейін деп едім. Айыпқа бұйырмаңыз. Өтінем. Кешірім өтінем. Айыпқа бұйырмаңыз. Жарайды. Бәрі ойдағыдай. Жаман хабар жоқ шығар әйтеуір. Ол әлі жан сақтау бөлімде. Есін қашан жиятыны белгісіз. Құдайға шүкір тір екен ғой. Тек жарым жан ғарып болып қалмас екен. Салиханың туыстарымен сөйлесу керек болса, өзім қоңырау шалайын. Сен алаңдама, Хазым. Рахмет. Жаңа демделген шай құяйын ба, Хазым мырза? Таза шынаяға келейін. Шүберек ала келіңізші, Фазилет ханым. Әрине, қазір. Ай, сор ғайнадау. Біздің Салиханың күні бітті. Баға шылмаған бей бағымай. Жанымай. Анашым, сабырет, әкемді тыңдаңшы. Болмаса өзіңіз барып келіңіз. Оны ең мұқты ауруханаға жатқызды. Мұқты дәрігерлер қарап жатыр. Өніңді өшір. Әйтпесе барашуымды сенен алам. Осылай боларын білгенде, ештің айтпас едім ғой, Құдай-ай. Бірден жетіп барыпты соры безелекен бейшараның байғыз Салиха, әлгі сұр жыланның кесірінен бәлеге шырады. Болды, шүкірия. Барып жағдайын білейік. Қане жүр. Бол. Қане, қане. Мен қайдамын. Бұл не? Мен мұнда не істеп жүрмін? Кешетінде яғыз әкеммен сөйлесті. Сөйлесе, сөйлесе берсін. Әкем өз сөзінен бас тарта алмайды. Мен әлі шыққан жоқпын. Кешегі оқиғадан кейін әлі өзіме келе алмай жатырмын. Түнімен көз ілмей шықтым. Жақсы. Қазір боянып алайын, сосын қоңырау соғам. Жарай ма? Ай, Хазан. Сенің саудан бітті, Фазилет. Бітті. Әлгі сұрқия шүкірей енді соңыңа түсіп алады.
Ах, шүкірі, ах. Ағамдан дейтін халді емеспін. Түнмен жаман түс көріп шықтым. Қайда болушы еді? Ол қазір ұйықтап жатқан шығар. Қызым! Мұныңды қалай түсінеміз? Мен күні бойы қызым үйде қалып қойдау деп уайымдап жүрсем. Құдайым-ау, сен Синан Мырзаның кереуетінен тұрып келе жатырсың. Оша саған. Құдайым-ай. Ештеңе болған жоқ. Бері қара, қара. Міне. Мен мұнда, ол ана жақта ұйықтады. Ол ана жақта, мен мұнда. Саған нені түсіндіруім керек? Жетер, бізді ешкім көрген жоқ. Мұнда қалай келгенімді білмеймін. Ыстығым көтеріліп кетті. Ешкім көрмей тұрғанда кетіп қалайын. Қайда бара жатырсың? Ешқайда бармайсың. Сенің ыстығың түскен жоқ. Күйіп жанып тұрсың. Міне, дәрілерім де осында жатыр. Мен қазір осыны ішсем ыстығым қайтады. Сосын ешкім көрмей тұрғанда кетейін. Қызым, тыңда мені. Менің шынымды келтірме дейін. Әйтпесе қазір айқайсап, жұрттың бәрін осында шақырып аламда масқараңды шығарамын. Не деп тұрсың? Ешкім байқамай тұрғанда кетіп қалайынды. Тоқта, сен мені бопсалап тұрсың ба? Сен қазір ғана Мырзаның төсегінен тұрдың ғой. Ол әлі жуынатын бөлмесінен шыққан жоқ. Қызым, мен сенің анаңмын. Мен сені білемін. Ал басқа жұрт не ойлайды? Сен не, орныңнан тұрасың да, менмен бірге барып, жүкі шайын шесің. Болмаса, Синан Мырза қызымның абыройын төкті деп, бүкіл үйге айғай саламын. Сол кезде тозақ оты дегеннің не екенін білетін боласың. Батылырақ болсаңшы. Мынау қайдан жүр? Я, тыңдап тұрмын. Бірақ сен ағамнан айырылма. Жеңісті тақыр кедеге беріп қоймассың. Саған өзім қоңырау шалам. Мүмкін емес. Сен соншалықты жылдан бедің. Неткен жеркеніштісің, а? Ағасы мен қарындасы осылай сөйлесем екен. Бәрінің шетшегі бар. Түнесің бе? Бәрінің шетшегі бар. Рұқсат болса, мен киініп алайын. Сен өзі ұялмайсың ба? Ұялам, ұялам. Шығып тұрсаң шенді. Тыңда мені. Біле білсең, бұл менің дүйім. Мен көргенімді әкеме де, әпкеме де айталам. Ұятың бар ма өзі? Оны сенің бөлмеңнен анасы шығарып алғанын білесің бе? Басым бәлеге қалып дей бер. Енді шатақтан арыла алмайсың. Өтінем, шықта есікті жап. Көтер қолымды. Қане, әпкеңе қарашы. Біз түні бойы мынаны уайымдап шықсақ, ол рахаттанып, Синанның төсегінде ұйықтап жатыпты. Жақсылап қыз. Міне осылай. Эджинің көзінше аузыңа келгенде айтпа. Саған бәрін айтып бердім. Қысылма, әпке. Сені білемін ғой. Сондықтан сені босқа сөкпеймін. Босқа қобалжыма, әпке. Қане, сөзді доғарайық. Мен үйге қайттым. Қайда кеттің? Қай үйіңе асықпақсың? Отырған жеріңнен қозғалма. Алдымен ыстығыңды өлшеп көрейік. Қызуы көтеріліп кетті. Көрдің бе? Көзі жасаурап тұр. Сен ешқайда бармайсың. Анашым, мен мұнда қалмайым. Әуре болма. Мен мұнда өлсем де қалмайым. Сабаққа кешігіп қалам. Кеттім. Көрдің бе? Тіпті сіңіліңді де ренжіттім. Мен оны не үшін ренжіп жүргенін білем. Не үшін? Ол сенің сөзіңе ренжіді. Кім анасы мен сіңілісін қайыршы дейді. Сонда біз қайыршымыз ба?
Анашым, менің ұрысуға шамам жетпейді. Шын айтам, үйге қайтқым келіп тұр. Сен де бекер тыраштана бермей, үйге қайт. Мен бәрін жинап қойдым. Үйдің іші таптаза. Қане жүріңдер, үйге кеттік. Біз ешқайда бармаймыз. Алды мен қызуыңды өлшеп алайын. Қане қолыңды көтер. Қызым, сенің ыстығың бар. Қайда кетіп барасың, ешқайда бармайсың. Біз ол үйде Құдайдың жазында қалтырап тоңатын едік. Мен сені үйге жалғыз жібер алмаймын. Мен сенің анаңмын. Ешқайда жібермейін. Анам екенің рас болса, үйге барып, маған сорпа қайнатып дәрі бер. Әзілдеп тұрған жоқпын. Айттым ғой, өз көзіммен көрдім. Бұл жолы ол шынымен елдің көзіне шөп салды. Есінен адасты. Қалжыңдап тұрсың ба? Ол мұны білмеуі тиіс. Сен тағы сандырақтап кеттің. Саған бекер айтыппын деп, өкініп жүрмейін, жарай ма? Менің шаруаларым бар. Бүгін сабаққа бармайым. Анамды уайымдап тұрғанымай. Салиха жеңгемді ойлап күйініп жатыр. Айтпа. Есіме де алғым келмейді. Әрине, бәрін көріп тұрсың ғой. Бірақ мен түсінбедім. Ол қалай құлады, не болды өзі? Сен не әдейі айта бересің бе? Есіме түскенде денем тыршығып кетеді. Бұл тақырыпты қозғамайықшы. Дұрыс айтасың. Біздің одан да басқа әңгімеміз толып жатыр. Мен саған бұл жеке жайдың маңайынан да жүрме деп едім, сен осы үйге көшіп келіпсің. Кеше анаңның көзінше үндемеген едім. Бүгін айтайыншы. Ясин, жетер. Бір жағынан анам, бір жағынан сен. Екеуің екі жаққа сүйреліп біттіңдер. Екеуіңе де жақпай қойдым. Енді не істейін айтшы. Ол жеке жайдың адамдары бізді адам құрлы көрмейді, және бір қыздары бар. Шашын жұлып қолына ұстатқым келеді. Өзі бір. Жарайды. Оху, басқалары бұлай тұрсын. Енді қызы шықты ма? Ол саған не істеп қойыпты? Кәдімгі шолжан қызда. Не істеуші еді? Кедей деп кемістеді. Бұл болма. Әпкен бізді арамтамақсыңдар деп жатыр. Не бүгін, не ертең бұл жеке жайдан кететін шығармыз. Бізді бір жола қалдырайын деп тұрған ешкім жоқ. Түк ұяттары жоқ. Жарайды. Жүр, мотоциклге отыр, кішкене тыныштал, сосын сөйлесейік. Көңілің алма. Сен тым шектен шығып кеткен жоқсың ба? Сабаңа түс. Мен жеке жайды сенің атыңа жаздырып берейін деп тұрған жоқпын. Күлкімді келтірмеш. Менің үйге қайтқым келіп тұр. Бөтен жерде өзімді қолайсыз сезінем. Әсіресе осы үйде. Мәссаған. Саған біздің үй ұнамады ма? Не айтқым келгенін түсінбедің бе? Жоқ, түсінбедім. Не айтқың келді? Сен тағы да баяғы әдетіңе бастың. Қай әдетіме? Неге менің қалғанымды қалайсың? Кеше саған не үшін барғанымды білесің бе? Сен тоңбасын деп, мен түні бойы креслада жаттым. Ендігі кезек сенікі. Бүгін мен тыныш ұйықтауым керек. Мен кетіп барам. Қайтып келгенде сен болмасаң, нағыз ерке бала мен емес. Сен болып шығасың. Не туралы сөйлестіңдер? Мен тағы біраз қала тұратын болдым. Бұл не дегенің? Синан мырза келгенше демалам дейм.
Мәссаған, Сина Мұрза де, енді ол Сина Мұрза болып қалды ма? Анашым, мен кішкене жата тұрам. Осында, мен Сина Мұрза келгенше бола тұрам. Айтпесе ол мені қырсық екен деп ойлап қалар. Үйді жинап қойғам. Кешкісін бәріміз бірге қайтамыз. Көрерміз. Кешке дейін уақыт көп, не боларын ешкім білмейді. Қой, онда мен барып жұмысымды істейін. Біз мұнда сен сияқты қонақ емеспіз. Біз бұл үйдің қызметшісіміз. Қызметші. Неге мен үміттендіре бересің? Жетер болды. Доғар. Айтпесе сен қаламын ғой. Қайырлы таң, әке. Бүгін дені сау адам сияқты сөйлеп қалыпсың ғой. Меніңше бүгінгі күн тым ұзақ болатын сияқты. Кеңсеге кел, сөйлесеміз. Айтқаның болсын, әке. Өңім бе, түсім бе. Егер бұл жалған болса ше. Кім білген? Егер қызым мұна мұрза жігітке ұнап қалса ше. Расында солай болса ше. А? Құдай ай. Мынау кірме. Мынау не? О, құдайым ай. Мұнысы несі? Бүгін ауруханадан қоңырау шалды. Салиха ханымның туысы Шүкірие өзінің нөмірін тастапты. Мен оған міндетті түрде қоңырау соғам. Болған оқиғаға біз кінәлі болып қалмас үшін қолымыздан келгенін аямаймыз. Мен бұған шыдай алмаймын ау. Байғыз Салиха сауығып кетсін. Гезеде ханым, бүгін маған үйге барып келуіме рұқсат беріңізші. Үйімді жинап алайын деп едім. Сіздер бәрібір мұнда ұзақ болмайсыздар. Жақсы болар еді. Барып үйіңізді жинап алыңыз. Мұнда кідірмей-ақ қойыңыз. Барыңыз. Мен саған қанша рет, осы соңы болсын балам деп ескерттім. Күлкілі естілетін шығар балам. Мен ірі компанияны басқарам. Бірақ туған балама сөзім өтпейді. Мен шаршадым. Не болды, әке? Зейнетке шығайын дедің бе? Ыржалақтама, Синан. Кешен елдің әкесі менің бетіме түкіріп жібере жаздады. Іскерлік ұсыныстардың орнына біз екеуіңнің сезімдеріңе қатысты мәселелерді талқыладық. Мен Нилмен қанша рет қош айтыспақ болдым, әке? Бір жыл болды. Айырылысайық десем, біресе жүйке сыр береді, біресе өзіне қол салмақ болады. Ал, маған сендер не дейсіңдер? Синан, барда татулас дейсіңдер. Жетер енді, әке. Болды. Бәрі бітті дедім бе? Бітті. Ол сөз түсінбей деген деп, мен еркіндіктен бас тартқым келмейді. Иә, мойындайым. Мен қызғымармын. Есер соқпын, жетесіз, нағыз жексұрмын. Мен ертіп баратын дәрігерлерің айтқандай, қолда аяққа тұрмайтын жеңілтекпін. Сөзімде тұрақ жоқ. Ұшып қонып тұрам. Бірақ бұдан басқа тағы бір кемшілігім бар. Қандай деймісің? Мен басқадан бола алмайым. Мен басқалардың көңіліне қарап, сөзін тыңдап, кім қуанады, кім ренжиді деп өмір сүре алмайым. Егер мұны ерке тотайлық десең, онда өзің біл, өзімшілдік десең де маған бәрібір. Бұл менің өмірім. Өзімнің жастық шағым есіме түсті. Мен тіпті үлкендермен ерегеспек тұрмақ ауыз аша алмайтын едім.
Ал сен не деп тұрсың? Менің қателігім, менің шаруам. Біз олай дей алмайтын біз. Балам, егер сен бітті десең, бәрі біткен шығар. Біз сені зорлап жақсы көргізе алмаймыз ғой. Тек оны ренжітпе. Менің өтінерім жалғыз-ақ нәрсе. Нелдің кесірінен әкесін ыңғайсыз жағдайға қалдырма. Өтінем. Жайшылық па? Сен не өтіп бара жатыр медің? Жайшылық па деймісің? Мені құрлысқа қайтып келеме деп қорқасың ба? Сенан, ағаң екеуіңнің менде нелерің бар? Қарадай тиісіп қоймадыңдар ғой. Не болған сендерге? Сендерді құрлысқа шақырып төбелестірген мен бе? Менің қандай күнәм бар? Не болды сонша? Ұрысты менің кесірімнен естідіңдер ме? Сабырет, аға, сабырет. Әкем шақырған соң келдім. Бұл мүлден басқа мәселе. Ягызға кіремді қайтам. Ягызды көргің келсе үйге қайт. Бүгін Ягыз демалып жатыр. Сенің арқаңда. Сәлем. Жаттықтырушымен сөйлессем деп едім. Селин ханым, неткен тосын сый қош келіпсіз. Рахмет. Осы маңайдан өтіп бара жатып, кіріп кетейін дегенім ғой. Дұрыс дегенсіз. Сізбен көптен бері сөйлескім келіп жүреді. Тыңдап тұрмын. Сізге бір өтінішпен келдім. Сабақ басталып қойыпты. Эдже, мен сенің бөтен үйде қалғаныңды қаламайым. Үйіңе қайт. Ясен, мен кешігіп барам. Үйіне қайтқысы келмейді ғой мынаның. Бұл кім? Тыңдап тұрым. Я, мен. Не дейсіз? Жақсы, қазір барам. Бара жатырым. Жақсы. Жақсы. Мен білгем. Шүкір е жылап келді ме? Соры қайнаған Салиха май. Болды енді жылама. Әйтпесе ауырып қаларсың. Көз жасыңды тый. Алладан дұға тіле. Шүкір е, не болды? Неге жылап тұрсың? Не боп қалды? Не болды, айта ғой. Жыламай қайтейін. Басына қандай іс түскенін білсеңдер ғой. Байғыз хал үстінде жатыр. Не болды? Біздің туысымыз Салиха, естеріңде ме? Иә. Немеремнің сүндет тойына келіп едіңдер ғой. Жақсы әйел еді. Қазір бәрін білеміз. Құдай жар болсын, Фазилет. Иә, нағызы. Жазатайым жағдайға ұшырады. Қазір ауруханада өлім аузында жатыр. Жыламай енді. Дұға ет. Шүкірия ханым, не болды? Сіз ауруханада болдыңыз ба? Хал қалай? Бәрі ойдағыдай ма? Ұятсыз! Сабыр ет енді. Арсыз! Сен бізді мұқатып тұрсың ба? Бұған себепкер сенсің. Сен болмағанда Салиха аман болар еді. Сенің жүрген жеріңе шөп шықпайды. Басқаның нанын тартып алдың. Көзіңді ақша байлап тастаған. Ол сенің кесіріңнен осындай халге түсті. Естісіз төсекте таңылып жатыр. Сенің жүрегің тастан жаралған. Сенің жүрегіңнің де, көзіңнің де көксігені ақша. Ұятсыз, өз басыңа келсін. Есіміңнен ұялсаңшы, Фазилет. Нашар адам екенсің. Нағыз ібілістің өзісің. Жұрт сенің кім екеніңді білет. Сені ешкім жақсы көрмейді. Қоя тұр. Осыдан Салиха сауғып,
жұмысқа қайтып келсінші. Жеке жайдан тырқыратып тұрып қоуып шығады. Сол кездегі түріңді көрсем арманым жоқ. Ренжіме, сіңілім, ол сауығып кетеді. Сен нашар адамсың ба, Фазилет? Нашарсың ба? Эй, чемпион! Жақсы жүзеді екенсің. Ақ жалау таба алмадым. Мынау жарап қалар. Тынымсыз неме? Бергел, көмектес. Соңғы рет жұмыс кезінде қашан демалып едің? Міне, зейнеткерлікке шыққанда күнделікті өмірің осылай өтетін болады. Сол кезде су полосымен айналысасың. Сен осы тәуекелге басты күдің атасың, ә? Қойшы енді, мен татуласуға келдім. Басқа шаруаң жоқ па? Жарайдың даға, мен кінәлімін. Әкемнің алдында қалай ақталсақ та, ол енді бізді жобаға қайтып қоспай. Бірақ, сенің одан басқа тағы да екінші жобаң бар емес пе? Солай емес пе? Компанияның тағдырына алаңдайтын адамдай сөйлемеш. Ақылың өзіңе, тек менің басымды қатырмай аулақ жүр. Түсінікті, яғни біз тағы да менің жеке басымды талқылаймыз. Мені сенің жеке өмірің қызықтырмайды. Сенің ұшқалақтығыңның кесірінен мен 16 ай тер төккен жобамнан айырылып қалдым. Түсінесің бе? Бәрі бітті. Енді ғашығың екеуің не істесеңдер, оны істеңдер. Тек мені араластырмаңдар. Тоқта, тоқта. Сен не, берілдің бе? Сөлгіні лақтырғаныңға қарағанда жеңілгенсің ғой. Енді бұл мені қызықтырмайды. Қалай өмір сүрсең де, маған бәрі бір сенан. Тоқта, аға. Аға. Әніңе кофе әпермейсің бе? Мұна есік неге ашық? Бен Нас, сен бісің? Алдында келіп сені таппай кеттім. Бұл үйге не болған? Сен не жылағансың ба? Фазилеттің тағдыры ауыр болды, Бен Нас. Пешенеме тек жылау жасылыпты. О, жаратқан, енді қанша өмірім қалды дейсің. Қалған өмірімде маған бақыт нәсіп етші, о, жаратқан. Алла сақтасын, не деп кеттің? Бен Нас, мен таш жүрекпін бе, қараш маған. Мен ақшаның соңына түскен адамға ұқсаймын ба? Жүрегім қарайды ма, Бен Нас? Не деп кеттің, не болған саған, Фазилет? Не болды? Мен туылғанда ақша деп туылыппын ба? Маған менің атыма кір келтірдің дейді. Мен неден ұялуым керек? Мен туылғанда имам маған Фазилет, Фазилет, Фазилет деп есіміне лайық бол деп азын шақырған. Бірақ мен атыма лайық өмір сүре алмадым. Ұрды, соқты, қорлады, кемсітті. Әйтеуір атыма лайықты өмір сүруге мұрша бермеді. Сабыр сақта, Фазилет.
тағдырдың ісіне не шара? Мейлі мені бәрі жамандай берсін. Басқалар Фазилет таш жүрек, Фазилет дүние қоңыз дей берсін. Жанымай, менің ең шақыным сенсің. Сен мені бала күнімнен танисың ғой. Өтінемі айтшы, шыныңды айтшы. Қолыңды жүрегіне қойды, Фазилеттің пейілі тарылды ма, соны айтшы. Пейілі бұзық адамның күнәсі көп. Сонда соға мәжбүр еткен күнәсіз бола ма? Сонда ол бей күнә ма? Егер мен жазықсыз адамның ала жібін аттасам, Алла тозағын салып, күйдірсін, жандырсын. Бірақ жолымды кескен адамды мен де аямаймын. Аямаймын. Мені ешкім аяған емес. Тіпті ең жақындарым да. Мен де жолымды байлаған адамды аямай. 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 Осыдан қолыма түссең, оңдырмайым, Фазилет. Алло, Шерифе ханым. Өзіңіз келіп, үйіңізді көріңіз. Тездетіңіз, болыңыз. Жеке жайды суретке түсіріп алмадың ба? Селфи жасамадың ба? Өзім көрмесем, сонда тұратыңа сенбейтін едім. Сен кін келмесе сенбей ақ қой, менің басқа шаруам жоқтай. Әлгі қыздың бөлмесі туралы айтып берші. Бөлмесімен қоса құрсыншы, на құрс. Әттен қолма түсе, оңдырмас едім. Жарайды. Кімде орамал бар? Сөмкемде бар еді, қарашы. Ол әдем екен, журналдан көріп қалдым. Түкте, әдем емес. Джи, мынау не? Мұны қайдан алдың? Мұны қалай ұмытып кеттім. Әкел бер. Сеуіп алайыншы. Бер дейм. Есінің кереметін ай. Несеп кеттің, қой дейм. Тамаша тір екен. Не үшін сеуіп жатырсың? Ақырын түсіріп алмаңды. Әкел. Әкел дейм. Несеп кеттің, сындырарсың. Бер дейм. Қазір берем. Сындырасың. Не болды, қазір? Әкел. Сындырасың, болды. Бер. Не бүлдірдің? Қарғыс атқыр. Бұл не істегендерің? Не бүлдірдіңдер? Сайтан алғыр. Қап, не бүлдірдіңдер? Шынмен мен таңдадыңыз ба жаттықтырушы? Сені қосалқы құрамға қабылдадық. Ертең таңғы онда кел. Рахмет, мырза. Сізді жерге қаратпаймын осыдан. Байлардың ойыншығын айналдық. Қайырлы күн, Селин ханым. Сіз айтқан жігіт келіп кетті. Біз оны қосалқы құрамға алдық. Рахмет. Сіз маған өлшеусіз көмек бердіңіз. Ол не істеп қойды? Ештеңе. Мен бір досыма сауапты іс жасадым. Енді әңгімеге оралайық. Қатты ашуланғаным сонша, енді ол туралы сөйлескім келмейді. Ғашығыңның сырын білмеуші ме едің? Нил, Синанға анамыздың өлімі қатты әсер етті. Ол ең кенже ұл ғой. Неге түсінбейсің? Қазір ол бәрінен де сенің жылуыңа мұқтаж. Артынан бар, ұрыс алаңнан кетпе. Жүр, үйге қайтайық. Селин, мен оны аяғандықтан барам. Айтпесе бетін көрмес едім. Жөлдеп кеттім. Ой.
Сол баспалдақтан қорқып қалдым. Бізде осындай жағдайға орынып қалмасы қетті. Сөйлей бермеш. Әрен дегенде өзіме келіп тұрсам. Гүзеде ханым келгенде не жаңалық бар деп сұрайық. Тәңірім қолдасын. Су ішуге бола ма? Мынау кім? Стақандар қайда? Қазір берем, ханым. Мазаларыңызды алсам кешіріңіздер. Бұл әлгі мұстанның үлкен қызы. Синан Мырзаның көңілін тапқан осы сылқым. Ақырын, асықпай іш. Сен Фазилеттің қызысың ғой. Үлкенсің. Рахмет. Жұмыстарыңыз жеңіл болсын. Мынау не? Қонақ үйге келгенде болдым ғой. Мына жер неге шаң? Қызметшілер қабаты осы үйдің бір бөлігі емес пе? Қайдасыңдар? Мыналар қайда? Үйде сонша әйел өріп жүр, бірақ біреу жұмыс істемепті. Қайдасыңдар? Жібі түзу адам түсінгенімен, мыналардың санасына кірмейтін сияқты. Барып тұрған топас, ақымақ, нақұрыстарын кей. Ол үйде емес, Селин. Көлігі жоқ, кетіп қалған ол. Жарайды, кетсе келетін шығар. Жүр.